Жағас татарлық оқиға Атырауда күйеуі әйелін өлтіріп кейін өзі асылып қалды. Елі зайыптылар арасындағы кикілжің қалай басталды? Қанды қырғынға не себеп? Куәгерлер не дейді? Тақырыпты Айзада Ғабит толығырақ тарқатады. Жантүршігерлік жағдай авангардтық шамауданның 7-ші 41-ші пәтерінде 25 шілде күні кешкі сағат 7:30 шамасында болған. Бейресми ақпаратқа сүйенсек, ерлі зайыптылар арасында жанжал туындап, күйеуі әйелін қылқындырып өлтірген, кейін өз-өзіне қол жұмсаған. Қазір бұл үйдің есігі құлыпталып тұр. Полицейлерге алғашқылардың бірі болып марқұмның анасы шағым түсіріпті. Келіншектің сөзінше қызы пәтердің есігін ашпапты. Кейін оқиға орнына дереу жеткен сақшылар есікті бұзып кірген. Сөйтіп жуыну бөлмесінен 1992 жылы туған әйел мен жылу құбырына арқанмен асылған 1996 жылғы ер адамның мүрдесін анықтады. Аталған фактіге қатысты қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 105-ші және 99-ші баптарына сәйкес тергеу амалдары жүргізілуде. Алып алынған ақпараттарға сәйкес ерлі зайыптылар ажырасу процесінде болған, орталарында 4 балалары бар. Өзге ақпарат қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес жариялануға жатпайды. Жәбірленуші әйел мен анасы бұл пәтерді бір ай бұрын жалға алыпты. Ресми мәліметтерге сүйенсек, ерлі зайыпты ажырасу үстінде болған, ал көршілері отбасының ешқандай оғаш қылықтарын байқамадық дейді. Бұл көршілеріміз тыныш болды. Жанжалдасып, я ұрысып жатқандарын бұрын соңда байқамаппын. Үнемі өз шаруаларымен жүретін, балаларымен ауладағы дүкенге баратын. Мұндай оқиға болғанына өзім де таң қалдым. Ол күні ешқандай дыбыс та естімедік. Марқұм әйелі мен күйеуінің артында кәмелетке толмаған 4 баласы қалды. Қылмыс кезінде олар үйде болмапты. Қазір оқиғаға байланысты қылмыстық іс жүргізілуде. Айзада Ғабит, Ислам Аманқос, Алихан Таңатов, жаңалық қызметі.